Қызылорда облысы Сексеуіл ауылында құны 2 миллиард теңгеге жуық автоматты газ тарату станциясының құрылысы тоқтап тұр. 2 жыл бұрын іргесі қаланған станция бүгінде қараусыз қалған. Соның кесірінен тұтас елді мекеннің халқы көгілдір отын тарта алмай отыр. Құны бақандай 1 миллиард 800 миллион теңгеге бағаланған автоматты газ тарату станциясының қазіргі күйі осы. Қондырғылардың сырты тозып, қоршаулар қирап жатыр, ал құбыр жүргізілген терең траншея көмілмей ашық қалған. Өйткені 2 жыл бұрын басталған құрылыс көп ұзамай тоқтапты. Осылайша көгілдір отынға қарық боламыз деп бөркін аспан қатқан қарашаның қуанышы су сепкендей басылған. Халықта әбден шаршады қазір, мезі болды қазір. Көп жылдалдайды. Екордыда мына қанша уақыттан бері Шағатаймен екордыда 13 километр жерде қазып 10 шаққа көмдірдік. Мал түсті, адамдардың шаруасы, малдары несиеде түсіп кетті. Одан кейін міне биыл тағы да тұр. Енді бізге яғни нақты қолдарында пландар жоқ, я жоспар жоқ. Жұмысшылар не мына қызметкерлер мына жерде. Тек қарау болып жүр болды. Сексеуілдің ішінде бүкіл халыққа линиясын тартып қойды. Ол дайын тұр. Енді амашылық болса, ананы қосса жақсы болады деген ойдамыз. Мемлекет қазынасынан қыруар қаржы жұмсалып жатса да станцияның уақытында іске қосылмағанына қынжылады тұрғындар. Өткен ауылдықтар өз ақшалары мен баспаналарына әлдеқашан газ құбырларын тартып қойған, ал мердігер компанияның өкілдері құрылыстың тоқтауына қондырғылардың құжаттарын рәсімдеудегі қиындықтар себеп болды дейді. Онымен қоса әкімдіктің де берешегі бар екен. Бізде біріккен предприятие болғаннан кейін Қазақстан мен Ресейдің жабдықтарының барлығы осылай жасалған сол. Екі мемлекеттің арасында. Былтыр бізден СТКЗ деген қағазды күтіп, сол кешігіп қалды уақытынан. Сосын бюджеттен ақша кішкене кідіріңкіреп қалды, сонымен жұмыстар. Ал шенеуніктер шулаған халықты сабырға шақырып, кезекті уәдесін берді. Айтуларынша бюджеттен 1 миллиард теңге бөлініп, жұмыстар басталған. Енді қаражаттың қалған бөлігі жақын күндері аударылады деп сендірді. Енді тек биылға бөлініп тұрған қаржысына келісімшарт отыру жұмыстары жүргізіліп жатыр қазір біз тарапымыздан. Биылға қаржысы келіп тұр. Сол қаржыны келісімшарт отырғаннан кейін бастайды жұмыстарды жалғастырып. Тұрғындар құрылыс енді басталмаса ауыл шетіндегі станция қондырғылары көлденең көк аттыға қолды болып, көгілдір отынға қол жеткіземіз деген арманымыз тағы ұзап кете ме деп алаңдайды. Абай Нұржанұлы, Бақыт Ахметов, Информбюро, Қызылорда облысы.